Мугалим тапшы, окуучулар саны аз. Өңүргө келген парламент депутаттары шагын жинакты мектептерди аралап, маселелер менен таанышты. Өңүрдөгү мектептердин 80% шагын жинакта. Облыс орталыгында мажилистин әлеуметтик мәдени даму комитетинин алгачкы көчпөлү отурушу өттү. Автобустарга козголоо датчиктери орнотулду. Калада инфобас жүйөсү кайта ишке кошулду. Өңүргө Казакстан Республикасы парламенти мажилисинин депутаттары келди. Халык калаулары шагын жинакты мектептерди аралат. Өткөр турган маселелер каралды. Элордалык меймандар 1-чи Мамлют ауданындагы Воскресеновка орта мектебинде болду. Казыркы таңда мында 130 бала билим алат. Аларга 27 мугалим сабак берет. Кабинеттердин барлыгы дээрлик компьютерлер менен жабдыкталган, бирок ал жерде техникалык тегеурүндө арттыруу кажет. По крайней мере, интерактивную доску хотелось бы, чтобы она была в классе. Да, чтобы у нас много. Мы ходим, у нас в классе, в школе очень много есть оборудования, которым мы пользуемся, занимаемся. Но, конечно, хотелось бы еще, чтобы вот было и такое в каждом классе. Мектепте бала санда аз. Бул мәселенде мугалимдер депутаттар менен кездесүү барысында алга тартты. В 7-м классе, допустим, 9 человек вот работают. В 8-м только 20 у нас нормально, что хватает оборудования всем как раз, всему классу. Мектепке жергиликте демеушилер айтарлыктай колдоо көрсөтүп экен. Шарба кожолуктары өз жумушчулары менен пайшыларынын ул-куздарын тегин тамакпен камтамасыз этип отур. Окуу уясында балалар робототехника менен айналышат. Ол үчүн кажеттинин баары бар. Мекемени аралагандан кийин депутаттарга мугалимдер тулгандырган суроолорун койду. Мектеп директору Инна Магунова кадр маселесине токтолду. Вот когда-то высшее учебное заведение выпускали учителей со смежными специальностями. Бир кездери мугалимдер химия мен биологияны катар алып сабак берип жүрдү. Ал казыр тек бир пәннен гана билим бере алат. Физика пәнинин мугалимине 8 саат гана берилет. Арине, ондай маман жакын маңдагы ауылдарга барып сабак берүүгө мажбур. Бурунгу жүйөнү кайтаруу боюнча жумуштар жүргүзүлсө дейбиз. Бул өтүнүштү депутаттар түртүп алды. Алдагы уакытта ошо жөнүндө окуу ортоо министрлиги менен тийиштүү жумуштар жүргүзүлмөк. Кийин көпчүлүк Афонкино орта мектебине бардым. 2021-2022 жылдары мекемеде күрдөлү жөндөө жумуштары жүргүзүлүптү. Касбети менен терезеси жана шатыры жаңарган. Иши да айтарлыктай жаксарыптым. Жайлы жагдай жасалган окуу уясында бала саны аз. Небары 62 окуучу бар. Онун 2 бүтүрүүчү түлөктөр. Жалпы бул маселе Мамлют ауданында өткөр тур. Учащийся немножко маловато. Мектептердеги жагдай орташа. Бала санынын аздыгын өз көзүбүздөн көрдүк. Аларга кандай жагдай жасалатындыгын да багамдадык. Техникалык кызметчилер менен китапканачылардын жалакысы жумуштарына сайкес келмейт. Алардын жалакысын көтөрүү керек. Министрликтер менен акимдиктердин баяндамаларына гана сүйүнбөйбүз. Агайын менен тилдешип, маселелердин жай-жапсарын өз ауыздарынан эстүүдө жөн көрдүк. Терскейдеги тил маселесине элибиздин белди спортчусу мажилис депутаты Ардак Назаров токтолду. Орус мектептери, сонун ичинде энди азыр улуттук тарыхка, мисалы, казак тилине басымдык берип, сол жандан көбүрөөк окутуу керек. Көбүнесе ошо жакка энди болушакта тартуу керек. Жан жактан өзүбүздүн кара көздөр тартып, ошо жакка окутуп, аларга билим берип, анам санын көбөйтүү керек. Жалпы депутаттар үч топка бөлүнүп, Мамлюттен өзгө де аудандарда болду. Алдыр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК. Солтүстүк Казакстан облусундагы мектептердин 80% шагын жинакта. Бүгүн облус орталыгында парламент мажилиси әлеуметтик мәдени даму комитетинин алгачкы көчпөлү отурушу өттү. Оган комитет мүчөлөрү менен жергиликтүү мектеп директорлору катышты. Жыйында билим берүү сапасы, педагог кадрлардын тапшылыгын чечүү жана колайлы билим берүү ортосун калыпташтыруу маселелери каралды. Шагын жинакты мектептердин проблемасын айтатын болсок, жалпы өкмөт бул маселе менен акимдиктер менен бирге айналышууда. Бираз маселелер чечилип жатыр. Ауылдын мектептери менен калаанын мектептеринин билим сапасы боюнча аракашыктыгы өтө үлкөн дейбиз. Негизинен жалпы карайтын болсок ол солай. Бирок мисалы осы Кызыл Жардын ауылдагы орналашкан мектептеринин билим сапасын алып, аны Кызыл Орда, Түркістан немесе Актаудагы калаанын мектептеринин билим сапасы менен салыштыратын болсок, осы жердеги ауылдын билим мектептеринин билим сапасы жогорураак. Негизи биздин парламент мажилиси комитети тийисти заңнамалык түзөтүүлөрдү дайындап койду. Энди осы түзөтүүлөрдү кабылдамас бурун биз осы көчпөлү отурушту өткөзүп, эксперттер менен, мугалимдер менен акылдашып, одан кийин кабылдайбыз деп отурмуз.
Ел бойынша мектептердің 40% шағын жинақталған болып саналады. Барлығы 4 миллионға жуық бала білім алады екен. Депутаттар осы санаттағы мектептерде бала аздығы бір бөлек, мұғалімдер де жетіспейді дейді. Материалдық техникалық база осал, интернет сапасыз, одан өзге де мәселелер жетерлік. Біздің өзіміздің барғанымыз Қызылжар Абай мектебі, соның жағдайымен жанындағы Архангелка ауылындағы мектеп салыстырдық. Салыстыруға келмейді десек те болады. Қарапайым мысал, Архангелкада мүлдем интернет жоқ. Ал тура жанындағы Қызылжар Абай интернатындағы мектебіндегі балалар, олар толыққанды мүмкіндікті пайдаланып, интернетпен барлығымен қамтамасыз етіп. Ішкі қалпының өзі салыстыруға келмейді. Еңселері биік Абай, Қызылжар Абай мектебіндегі балалардың білімдері толық, ұмтылыстары ерекше. Ал тура қасындағы жаңағы Архангелка мектебінде өкінішке орай спорттан басқа ештеңемен айналыса алмайды балалар. Сондықтан бұл тараптан біз қазір ұрпағымыз үшін, болашағымызды дамыту үшін Қазақстандағы әр ауылдағы мектептерді жоқ дегенде осы Қызылжар Абай мектебі сияқты қамтамасыз етуге ұмтылуымыз керек. Өз кезегінде Қазақстан Республикасы оқу-ағарту бірінші вице-министрі Шолпан Каринова шағын жинақталған мектептерді дамыту жолдарына тоқталды. Қазіргі мақсат біздің бар осы механизмдерді пайдалана отырып алдағы уақытта шағын жинақталған мектептерді қаншалықты жақсарту керек деген мәселені қарастыруымыз керек. Бұл жерде министрліктің кешенді жоспарлары бар. Біріншіден ауыл мектептерін дамытудың мәселесіне қатысты үлкен пилоттық жоба басталды. Ол Ақтөбе облысында басталды. Келесі оқу жылынан бастап ол 5 облысқа тарайтын болады. Соның ішінде Солтүстік Қазақстан облысында. Осы пилоттық жобаның шеңберінде біз мына мұғалімдерді әдістемелік қолдау жағынан жұмыс жасайтын боламыз. Шолпан Каринованың айтуынша, шағын жинақты мектеп мұғалімдеріне әдістемелік жағынан қолдау көрсетілуі керек. Ауыл мектептерінің жағдайында бүгінгі күні әр мұғалімге менторлық сүйемелдеу жұмыстары қажет. Сүйемелдеу механизмдерінің өзі, мына сабақты қалай жоспарлау керек? Пәндердің ішінде оқушылардың қиналатын тақырыптары қандай? Оларға тиісті барлықтарына да осындай әдістемелік нақты ұсынымдар дайындап берудің мәселесін қолға алдық. Қанша дегенмен шағын жинақталған мектептерде балаларға сапалы білім беріледі. Бұған отандық және халықаралық зерттеулер дәлел. Соның бірі 2021 жылы өткізіліпті. Нәтижесінде солтүстік қазақстандық шағын жинақталған мектеп оқушыларының білім сапасы ел бойынша 2-ші орында болған. Шолпан Каринова атап өткенде, барлық мәселе шешілгеннен кейін бұл көрсеткіш одан әрі артуы мүмкін. Самал Жүнісова, Александр Янсен, МТРК. Облыстық әкімдік қабырғасында селекторлық отырыс өтті. Жиында экспортты дамыту мәселесі қаралды. Облыс әкімінің орынбасары Сәтжан Абылалиевтің айтуынша, индустриялық инновациялық даму бағдарламасының маңызды міндеті бұл дайын өнімді әлемдік нарыққа көптеп шығаруы. Өңіріміз бидай мен ұнды сыртқы нарыққа шығарады. Ал соңғы жылдары ет өнімдері мен макарон өнімдерін экспорттаудамыз. Өткен жылдың қорытындысы бойынша өңірдің экспорт көлемі 472,1 миллионды құраған екен. Жалпы көлемнің 35% өңдеу өнеркәсібіне тиесілі. Қазіргі таңда облыста экспорт пен 80-ге жуық кәсіпорын айналысады. Қызылжар арнайы экономикалық аймағы шеңберінде экспортқа бағдарланған кәсіпорындар белсенді дамып, өз жобаларын іске асыруда. Трансформаторлық жабдықтар өндірісі іске қосылды. Экспорт көлемі 98% құрайды. Айта кеткен жөн, экспорт шығынын өтеуде қиындықтар кезігуде. Өнімді экспорттау мен өткізуде қағазбастылық көп. Оны тартатын кәсіпорындардың мәселесі шешілмей келеді. Нарық импорттық өнімдерге толы. Облыс орталығында инфобас қосымшасы қайта іске қосылды. Бұл бағдарлама қоғамдық көліктердің қозғалысын онлайн режимде бақылауға мүмкіндік береді. Айта кетсек, платформа 2 жыл бұрын жұмысын тоқтатқан болатын. В течение 4 дней мы осуществляли. 4 күн бойы қаладағы автобустарға қозғалыс датчиктерін орнаттық. Қазіргі уақытта қоғамдық көліктердің 95%-на GPS трекер орнатылды. Мобильді қосымшада жұмыс істеп тұр. Ол тегін Play Market пен App Store платформаларынан жүктеп алуға болады. Қосымшада өзгеріс жоқ. Бірден 5 автобустың қозғалысын көруге болатын функциясы да сақталған. Бұл әсіресе қыс мезгілінде ыңғайлы. Далада алаңдап автобус күтудің қажеті жоқ. Жиі тасымалдаушылардың жұмыс сапасын бақылауға да ықпал етеді.
Мы видим движение всех автобусов на маршруте, их интервал. Біз қосымша арқылы барлық автобустардың қозғалысын, жүру аралығын, санын бақылаймыз. Бұл қоғамдық көліктің жұмыс сапасын назарда ұстауға мүмкіндік береді. Субсидиялауды да бақылау маңызды. Біз 2021 жылдан бастап қоғамдық көлік бағытын субсидиялай бастадық. Бұл деректер біздің қоғамдық көліктің тиімділігін есептеу үшін қажет. Сондай қалалық әкімдік өкілдерінің хабарлауынша, алдағы уақытта аялдамаларда орнатылған электрондық таблоларда іске қосылады. Олар автобустардың келетін нақты уақытын көрсетеді. Самал Жүнісова, Александр Янсен, МТРК. Солтүстік Қазақстан облысында күннен күнге көктемгі дала жұмыстары қарқын алып келеді. Тынымсыз тер төгудің нәтижесінде шаруалар біраз істің басын қайырып үлгерді. Бұл жайлы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Мейрам Меңдібаев мәлім етті. Бүгінгі таңда көктемгі егіс 657,8 мың гектарды немесе 15,3% құрады. Оның ішінде дәнді және дәнді бұршақты дақылдар 433,5 мың гектар. Майлы дақылдар 177,6 мың гектар, картоп 7,6 мың гектар, көкөністер 0,8 мың гектар, жылдық шөптер 31 мың гектар, көп жылдық шөптер 3,7 мың гектар, сүрлем дақылдары 4,6 мың гектар. Жоспар бойынша осы көктемде шаруалар 4,5 миллион гектар танапқа ырыс дәнін сіңіруі қажет. Оның 3,2 миллионы дәнді дақылдар. Ішкі нарықты әлеуметтік маңызы бар өнімдермен қамтамасыз ету үшін ағымдағы жылы өлкеде қарақұмық алқабы 3, ал көкөністерге тиесілі жер көлемі 2 есеге ұлғайтылыпты. Саланы мемлекет қолдауынсыз елестету мүмкін емес. Биылда секторға қомақты қаржы бөлінген. 2023 жылы субсидиялар түріндегі мемлекеттік қолдау 63,1 миллиард теңгеге құрады. Оның ішінде өсімдік шаруашылығы саласын дамытуға 19,6 миллиард теңге, мал шаруашылығы 9,6 миллиард теңге, басқа бағыттарға 33,9 миллиард теңге. Баспасөз мәслихатында өңірдің бас синоптигі Қымбат Мерғалымова да бой көрсетті. Ол диқандарымыз күн түндеме ойлайтын ауа райына қатысты болжаммен бөлісті. Сөзінше, өлкемізде жоғары температура бірнеше күн сақталады. Бірақ 10 күндіктің соңында ауа температурасы түнде +3, +8 градусқа дейін, күндіз +17, +22 градусқа дейін төмендейді. Жауын шашын орташа сипатта. Бір айда түсетін жауын шашын мөлшері нормаға жақын, кей жерлерде нормадан артық болады. Норма 25-39 миллиметр. Жазда құбылмалы болмақ. Қымбат Мерғалымова бірнеше күн ыстық тұрса, кейін бірнеше күн жылы немесе салқын болатын айтады. Ал жауын шашын мөлшері норманы құрайды. Байболат Бектемірұлы, Азамат Баймұқан, МТРК. Бес қылмыс ашылып, бір мылтық тәркіленді. Полицейлер 4 күндік мал ұрлаушы жедел алдын алу шарасының қорытындысын жариялады. Шара барысында арнайы мобильдік топ жұмыс істеді. Мамандар 4 күн ішінде мал мен ет өнімдерін тасымалдайтын 400-ден астам көлікті тексерген. Ветеринария саласына қатысты 30-ға жуық әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Бұрын жасалған 5 мал ұрлығы ашылды. 140-тан астам адам 4 түлігін қараусыз жібергені үшін жауапкершілікке тартылыпты. Сондай-ақ Аққайың ауданында 46 жастағы ауыл тұрғынының қора қопсысын тексеру кезінде еш жерде тіркелмеген мылтық табылған. 16 калибрлік қару сараптамаға жіберілді. Ер адам Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 402-ші бабына сәйкес 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуі мүмкін. Облыста жыл басына бері шартты түрде мерзімінен бұрын босату шарттарын бұзған 21 адам бас бостандығынан айыру орындарына қайтарылды. Олар белгілі бір шектеулерді бірнеше мәрте бұзған. Көп жағдайда ішімдік ішкен, қоғамдық орында адамдардың мазасын алған. Осындай өрескел әрекетке барғандардың бірі 31 жастағы Петропавлдық, қалған бір жылдан астам жазасын түзету мекемесінде өтейді. Өңірде есепте тұрған деген атаумен республикалық жедел профилактикалық іс-шара өтіп жатыр. Мамандар мамырдың 15-нен бері 1600-ден астам адамды тексерген. Оның 369-ы шартты түрде мерзімінен бұрын босатылғандар.
Быйыл Казахстан метрологиясына 100 жыл толат. Бул адам баласы үчүн аса маңызды кылымдардын бири. Мөлчерди аныктоо нысанын канчалыкта алыс орналасканы мунун баарын метрология мамандары зерттейт. Улуттук сараптоо жана сертификаттоо орталыгынын филиалында өлчөө куралдарына арналган шагын көрмө уюмдаштырылды. Мында борунгу кезде колдонулган өлчөө жабдыктары паш этилди. Сонун бири мына көне таразы. Онун көмөгү менен базардагы сүт өнүмдөрүнүн салмагы өлченипти. Өзү 1845 жылы жасалган. Мынау энди таразы, мынау 1845 жылғы дайындалған сол. Міне мынау таразы 1903 жылды шығарылған сол. Электр, судың счетчиктері сол, барлығын сол бізде тексерілет. Сосын тағы адам дүкендерді мынау неде таразылар болады ғой, оларды тексереміз. Бір қызығы, жасалғанына бірнеше ондаған жыл өтсе де, ескі таразылар әлі де жұмыс істеу қабілетін жоғалтпаған. Сапа деп осын айт. Заман өзгерген сайын технологияларда даму үстінде. Қазір метрологтар электронды дүниелерге сүйенеді. Осы орталықтың филиалында барлығы 15 маман жұмыс істейді. Олар бір жылда 10 мыңнан астам құрал жабдықты тексереді екен. Айта кетейік, бұл сала өңірімізде 90-шы жылдары дами бастаған. Себебі еліміз өзге мемлекеттердің 70-тен астам ұйымымен келісімге келіп, жобаларды жүзеге асыруға уағдаласқан. В 1923 году в Семипалатинске было создано... Елімізде алғашқы метрологиялық мекеме 1923 жылы Семейде ашылған. Қазіргі уақытта республикадағы кәсіпорындарда 10 мыңнан астам метролог жұмыс істейді. Бүгінде ұлттық эталондық база 104 бірлік эталондық жабдықтан тұрады. Оның 50-і мемлекеттік, ал 54-і жұмыс эталоны болып саналады. Айта кетейік, өңірімізде бүгінде 1000-ға жуық метролог жұмыс істейді. Гүлден Сембаева, Александр Янсен, МТРК. Бүгін Қазақстан Республикасының ұлттық ұланына қарасты 66-37 әскери бөлімінің ардагері Виктор Лахтин 90 жасқа толды. Мерейтой иесі ізбасарлары оркестрмен құттықтай келді. Виктор Лахтин тыл ардагері. Ел өміріндегі аса күрделі күндер артта қалғасын, ол бұрынғы Германия, қазіргі Польша жерінде әуе қорғанысы күштерінде бірнеше жыл қызмет етіпті. Міндеті аспанды кірпік қақпай бақылау болған екен. Жалынды жігіт 60-шы жылдардың соңында Петропавлға оралады. Мұнда 66-37 әскери бөліміне автомобиль взводының командирі қызметіне жұмысқа тұрады. Сол жерден зенетке шығады. Қария бөлім басшылығының ұмытпай құттықтай келгендеріне дән риза. Кто мог такого ожидать? Мұндай құттықтау болады деп кім ойлаған? Үлкендерді ұмытпау зор құрметтің белгісі. Көзіме жаста келді. Ұжымға шексіз алғысымды білдіремін. Ел дамуы жолында аянбай еңбек ете берсін. Салтанатты құттықтау барысында сөз алғандар қарияға ғасыр жасауды тіледі. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, МТРК. Менің мектебім буллингке қарсы. Қалалық номер 42-ші орта мектебінде осындай атаумен акция өтті. Шараға жоғары сынып оқушылары мен мұғалімдер қатысты. Білім алушылар қолдарына жазулары бар плакат пен шар ұстаған. Осылай буллингке деген қарсылықтарын білдірді. Сонымен қатар мектеп алаңында арнайы дайындаған билерін биледі. Бала болашағына балта шабат. Бұл мәселе қоғамда бұрыннан бар. Қазір тіпті желеп кетті десек артық айтпағанымыз болар. Осы мәселенің алдын алу үшін мектеп ұжымы белсенді жұмыс істеуде. Мектеп директоры Бегайдар Шалахаев мұғалімдердің атқаратын міндеттерін жіпке тізді. Біз мұғалімдер оқушы мектепке келгеннен бастап, оқушы қандай көңіл күймен келді? Оқушының бүгінгі сабаққа деген ынтасы қалай? Оқушының әлеуметтік жағдайы қалай? Оқушының психологиялық жағдайы қалай? Осының барын қадағалап, оқушының жан-жақты білім алуына, жан-жақты тәрбиелеуіне үлкен әсерімізді тигізіп жатырмыз. Білім ошағында барлығы 742 оқушы білім алуда. Соның бірі Мерей Серікбай. 8-ші сынып оқушысы балалар арасында буллинг болмау үшін адам мейірімділікке жақын болуы керек дейді. Біздің сыныпта буллинг ешқашан болмаған. Бұл мектепте 1-ші сыныптан оқимын. Менің сыныбым мейірімді. Қарым-қатынастарымыз бір-бірімізге өте жақсы. Осы орайда ата-ана мен ұстаз байланысы аса маңызды. Екі жақтың өзара қатынасы нәтижесінде саналы ұрпақ тәрбиеленеді.
Шараға барлығы 230 оқушы қатысты. Менің мектебім буллингке қарсы акциясы республикамыздың барлық мектептерінде өтуде. Аззори Абдулла, Азамат Баймухан, МТРК. Жаз демалыс кезеңі. Жайма шуақ мезгілде көпшілік өзен көлдерде уақыт өткізеді. Алайда олардың кейбірі жүзу білмеуі мүмкін. Бұл адам өмірі үшін өте қауіпті. Осыны ескеріп, құтқарушылар арнайы науқан бастады. Қазір су қойғандықтан мамандар Нептун аквапаркын таңдапты. Мұнда балалар мен жасөспірімдер суда жүзуді және алғашқы медициналық көмек көрсетуді үйренеді. Да, вышла осторожно. Переворачиваем его. Алдағы жылдардағы статистикаға сүйене отырсақ, балалардың суға батуы, көмесе малту білмеуінің кесірінен болады. 22 жылы балалардың суда батуы бойынша фактілер тіркелген жоқ, 21 жылы бір жағдай тіркелді. Танымдық сабақты Нептун аквапаркының қызметкерлері өткізуде. Мұндай сабақтарды балаларға жиі өткізіп тұрамыз. Қауіп туындаған сәтте абдырап қалмау керек. Сіңір тартып қалса массаж жасап, ақырындап жүзуді жалғастыра берген жөн. Кәмелетке толмаған балаларды су жағасына ата-аналарының қарауынсыз жібермеу керек. Қала бойынша шомылуға рұқсат етілген екі орын бар. Олар қалалық жағажай мен Пестрый көлі. Ақжүніс Мұхатай, Қазыбек Арықбаев, МТРК. Ол қыздардың қолдарында компас пен қалалық саябақтың картасы. Олар мәреге жету жолында осы дүниелерді қолданулары қажет. Бұл спорт түрі спорттық бағдарлау деп аталады. Барлығы 140 жас қатысып жатыр. Бұндай сайыстар балаға жедел шешім қабылдай білуге үйретеді және бойдағы жауапкершілікті дамытады. Жарыс дәстүрлі жастар спартакиадасы аясында өтуде. Спортшылар сенбі күні Мешан орманында, ал мамырдың 21-і Жеңіс саябағында өтетін финалда бақ сынайды. Жеңімпаздар сол күні марапатталады.